ал ұйқысынан енді ғана тұрып жатқан көрермендеріміз болса бүгін бізде той тақырыбында әңгіме құратын осы той ұйымдастыру орталығында жетекші болып жұмыс істейтін және әлқисса театрының жетекшісі және көптеген республикалық облыстық мерекелік іс шаралардың ұйымдастырушысы зоя каникар қош келдіңіз қош келді, студиямызға қалай жеттіңіз көңіл қалай шүкір жақсы тамаша жеттік енді мынау жалпы бүгінгі әңгімеміз осы той саласы жайында болмақ сондықтан да сізге осы көктем келіп жатыр көріп жатырмыз бәріміз көңіл күй көтеріліп күн жылып Қақшық. дегендей осы тойға тапсырыстар көбейіп жатыр ма жалпы тойға көбейгеннің өзінде ішінде қандай түрлеріне тапсырыс көп қазір қош келдік иә қазір көктем уақытында мын оразаның кезінде адамдар ыыы жаз айларының тойларына қамдануда әдеттегідей алтыншы жетінші сегізінші айлар таза жаз айларының сенбі жексенбілері үйлену той мен қыз ұзатуларға толады ал осы ораза кезінде басқа да ыы ә, жайбарақат кезде жаңағы мерейтой тұсаукесер сүндет той тілашармен шектеліп жатады ә, себебі нағыз тойдың уақыты сол жаз айлары ғой сол үш айдың кезінде бізде өзіміз, өзіміздің тарапымыздан максималды түрде қамданып жаңағы жұмыс істеп қалуға тырысамыз осы тамаша енді бізде қазақта шіркін дәстүріміз бай сондай тарихымыз терең ғой бізде құда күту бар құз ұзату бар арқан керу енді айта берсең көп осындай әдемі дәстүрлеріміз қазір бизнес көзіне айналып кеткен сияқты Се олай ойламайсыз ба бизнес көзіне айнал, айналды иә айналуға тиіс деп ойлаймын себебі ол дәстүрді ә, тойға мысалы адамдар ыыы ә, екі жағдайда жиналады ғой қазақ өзі тойында қуанышында және де басқа жаңа қайғы бөліскен жағдайда ал тойға келіп тұрған жерде өзі бір сөз бар естіген кім айтқанын нақты білмеймін той тәрбие құралы деп бәлкім өзгертіп алған шығар неге сол жерге дәріптемеске дәстүрді неге сол той алып шықпасқа өйткені ыыы ол жерде, өз жерде ә, алыстан жақыннан келіп жатқан ағайын туыс бар ол жерде іы жеткіншек қыз бозбалалар бар артымыздан келе жатқан ұрпақ бар соларға неге көрсетпеске ыыы өкінішке орай осы қателеспесем 2013 жылдар бізде қарағандыда дәстүрлі той деген дүние болмайтын қазақи дресс деген дүние болмайтын қазір ә, бұл үрдіс жаңғырып тұр соның ы әрі қарай жалғасуына сұранысқа ие болуына біз өз тарапымыздан ұйымдастырушы ретінде атсалысамыз ыыы ә, бұдан да басқа мысалы тойдан да басқа жасап жүрген жобалар бар қазақи форматта сұранысқа ие қолдаушылар да бар ә, сұрайтын ел де бар ә, бұл жерде көрдіңіз ба менің өзімнің түсініп отырғаным азды көпті тойда жүрген кезде менің түсініп отырғаным ә, елдің беті әлдеқайда бер, бер қарады енді ол сөздің ұятығы жоқ ә, ашық киімнен қарағанда әдемі қазақтың төгіліп тұрған камзолы көйлегі етек жеңі жабылған костюм тұрған кезде неге оны бизнеске айналдырмасқа Ұғы. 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 енді жалпы бизнестен бөлек өзіңіз осы үлкен әлқиса атты этнотеатрдың басшысыз, жетекшісіз ә, осы тұста сіздің осы топты ашудың ашудағы мақсатыңыз қандай енді жаңағы бизнес деп айтып ашқан дұрыс деп енді кейбіреулер расымен де той десе қу бас деп жаңағы қазақтар тапсырыс көп береді ғой деп бизнес yeah. көзі ретінде ашады енді басқа біреулер ұлттық құндылықтарды дамыту үшін ашады жалпы ға. өзіңіздің мақсатыңызды айтып өтсеңіз ыіы бизнес деп қараймын бірақ бұл жерде көбінде менікі миссия болатын шығар бәлкім себебі ыіі ә, мен дәстүрді үйде көріп өстім ә, шешемнен ә, естіп өстім әкемнен көріп өстім біздің отбасы сондай қазақи орта әпкелерімнен жаңа шашпау не үшін тағылады күмісте не үшін таққан деген дүниелерді шешеміз айтып отыратын сонда ыыы ә, менікі қазір миссия шығар бәлкім себебі бұл жерде менің көрсеткім келіп тұрғаны қараңыз тойда ә, жаңағы заманауи билерге де сұраныс бар бірақ мен оны шығарып отырған жоқпын маған айтады зерде тек қазақша ғана ма ә, бір современный дүние жоқ па дейді оны мен қоспаймын себебі мен өзімдікін шығарып алайын ыы басқа ұлтты жаман демеймін мен неге мысалы лезгинканы тарсылатп қою керекпін тойдың төріне менің мына жерде тамаша қара жорғам тұрған кезде қамажай тұрған кезде басқа да билер тұрған кезде деген өзімнің ішкі түйсігім және миссия деп қарайтын себебім енді қазір ііі ә, психологияның заманы ғой отыз беске толғаннан кейін адамда бәлкім миссия қосылады деген әңгіме бар соған қарағанда менікі миссия бұл жерде менің шамам келгенше тіпті мен басында бастапқы шыққан кезде менің гонорарым өте төмен болатын мен соған да дайын болдым себебі халыққа көрсеткім келді кейін көріп алғаннан өз ашық халық өзі сұрады да қазір мысалы қанша біз ыыы ә, күн санап демеймін ай санап көтеріп тұрмыз бағамызды себебі соған сай жұмыс жасап жатырмыз баға көтеру ол не ә, мынандай мақсатта ғой ыыы ә, дәріптеу жаңағы ценность құндылығын түсінсе деймін ел және де күнде бір ә, ән би көрініс қойылым қазір қыз бен жігіттің айтысын қосып жатырмыз тойда бұндай дүние болмаған сондай өзгешеліктер қосылып жұмыс істеп жатқаннан кейін бағасын соған сай ақымызға сай қойып тұрмыз мынау айтып жатсыз а, ай өткен сайын көтереміз деп Ұға. енді қызмет түрлерін сол сіздің м қателеспесем бір қызметіңіз 500 жүз мың теңге екен so, ашық айта берейік деп әрине әрине yeah, сол қызметке ә, не кіреді не істейсіздер сол ақшаға мысалы өйткені бес жүз мың теңгенің көбісі қалтасы көтере бермейді ғой орта топтағы адамдар бар өздері кредит алып жасайтын адамдар бар тойды д да. бар әрине ол бағаның ішіндегі қызметке ел толық қанағаттана ма Ұғыр. менің бес жүз мың теңгеге келіп тұрғаным бір күнге бір той аламын сол жерде отырамын бас, басынан аяғына ешкім ешқайда қозғалмайды етегін сүйретіп екі ресторанның ортасында ешкім жүрмейді ыыы ә, фаеден бастап кіріп келген кезден бастап қонағыңызды мен жанды дауыста төрт түрлі аспаппен халық әндерімен қарсы алып тұрмын әдемі емес па кіріп қараңызшы өзіңіз үйленіп жатырсыз қонағыңыз кіріп келді есіктен атмосфера ыы ә, көңіл күй керемет дүние ғой одан кейін ә, негізгі залға өткен кезде арқанды керіп құдаларды қарсы алып алдық содан кейін менің саудамның қазір аллаға шүкір жүріп тұрған себебі менің форматым сәл өзгеше жаттанды емес мен оны ы ә, ә, әріптестерім ренжісе ренжісін басқа да дұрыс мен кәдімгі айтып отырмын жаттанды тойдан жалықсаңыз деген таргет жарнама жіберіп тұрмын жаттанды тойдан жалықсаңыз бізде мысалы құда қарсы алған кезде біз мен ол жерде көрсеткім келгені ауылдың тойын қыз бозбала жігіттер сал серілер болып ойын сауық құрып бастайды ол жерде сөйтіп барып құдаларды қарсы алып кіргізіп алады құдалар жай ғана құдалар келе жатыр деп мына бишілер көп жағдайда статуэтка тұрады олай емес кәдімгі еттері тірі балаларды қойып актерды алдыртып астанадан жалдап мына жақта ыыы жаңағы бар өнері бардың басын қосып сөйтіп құдаларды кіргізіп жатырмыз ал келінді де алып келер кезде жігітті де ортаға шығарар кезде қыздауыл ауыл жігіттің ауылы болып шығып тұрмыз ерекшелігі сол ә, менің жобамның ыыы ә, 500 теңге тұратындығы ә, оның сұранысқа ие болып тұрғанының сыры осы болып тұр да енді зоя ханым ә, бүгінгі ә, бағдарламамызға таңғы ұйқыңызды бөліп келгеніңізге рахмет ә, ә. зоя ханымның еңбегі ешқашан зая кетпесін деп қояйық енді мынау ә, бүгінгі сұхбатымыз өте тамаша өтті ортасында мені үйлендіріп те жібердіңіз дегендей иә yeah, ә, бұдан ә, кейін үйленбесе ұят yeah, негізіиә жұмыстарыңыз yeah, жана берсін еңбегіңіз өне берсін деп қояйын рахмет жақсы құрметті көрермен yeah. бізде алда айтылар талай пайдалы ақпаратымыз бар бізбен бірге болыңыздар сау болыңыздар